Арнама қош келдіңіздер. Бүгін дәл құймақтай, рецебі ерекше су шелпек дайындаймыз. Сүттің сары суын қатты ысытып аламыз міндетті түрде. Жылы емес, қатты ысыған жарты қасық, бір қасықтың жобасында тұз саламыз. Және бұл жердегі бөлекше құпиясы бұл жерде. Біз ас содамызды уксуспен өлтіріп аламыз. Жарты шай ас қасық. Жақсылап араластырамыз. Уксуспен ас содамызды салып араластырып аламыз. Бұл жердегі сары суымыз, өздеріңіз көрген болсаңыздар, менің видеомда, YouTube каналымда сыр дайындаған сүттен. Сол сүттен сыр дайындалған сүттің сары суы бұл жерде менің қолданғаным. Бір-екі қасықтай майонез саламыз. Майонезіміз көріп тұрмыз. Мәкеевтің майонезді салып жақсылап араластырамыз. Жарты шай қасық дрожь саламыз. Оны да жақсылап араластырамыз. Сұйықтығымызды араластыра отырып 3 кесе ұн саламыз. Мен бұл жерде мөлшерлеп 3 кесемен мөлшерледім. Әр ұн салған сайын жақсылап тоқтаусыз араластырып отырамыз. Ұнымызды жақсылап араластырып болғаннан кейін 2 ас қасық шекерімізді салып араластырамыз. Аса қатты қоюда емес, сұйықта емес, орташа сұйықтықта дайындап, бетін жауып 15 минутқа жылы орап қойып қоямыз. Мінекей 15 минуттан кейінгі қамырымызды енді табамызда қызып майды құйып, отқа қойып, табамыздағы майды, сұйық майымызды қыздырып, ожауымызды майға тегізіп толықтай майлап аламыз ожауымызды. Осы жерге мән беріңіздер. Қамырымызда құятын уақытта, сұйық қамырымыз біздің ожауымызда сонда өте әдемі, дәл құймақтай болып құйылады. Неке өзіңіз бейнебаянда көріп тұрғандай, өте әдемі, шашырамы, жинақы, дәл құймақтың формасындай болып құйылады.
Мінекей өте әдемі болып құймақтың формасында құйылды. Байқап тұрсаңыздар, көз болып өте керемет болып пісіп жатыр, көтеріліп. Шанышқымен, қалағымыздың көмегімен піскен көтеріп көреміз шетінен. Мінекей қызарып, өте әдемі болып жатыр, керемет, сарғыш қызыл болып. Екінші бетін абайлап, майды шашыратпай аударып, екінші бетін аударып пісіреміз. Мінекей біздің құймақтай су шелпектеріміз дайын болды. Тарелкамызға салып аламыз. Өте тәмді, көз болып, қызыл сары болып пісті. Біздің отбасымызда бұны таңғы асқа, күнде біз таңғы аста осылай дайындап жейміз. Су шелпек таңғы асқа ұсынылады. Немесе түскі асқа да жесеңіздер болады. Келесі қалған су шелпектерімізді де дәл сол алдыңғы әдіс бойынша құйып, осылай пісіріп шығамыз. Міне су шелпек өте сап-сары, өте керемет, жұмсақ, көз міне көріп тұрғанымыздай өте дәмді су шелпегіміз дайын. Таңғы асқа бізде су шелпекті майонез, кетчуп жағып та, немесе салат қосып та жейді. Бұл баламның жеу әдісі. Рецептім ұнап жатса, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Лайк басып, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер.